Түркістан облысы Сарыағаш ауданы Бағыс ауылының балалары сан мен санатта жоқ мектепте білім алып жатыр. Өткені былтыр қыркүйекте ашылған мектептің ешқандай құжаты жоқ. Құжаты болмағасын білім ошағы еш жерге тіркелмепті. Оның зардабын сонда еңбек ететін ұстаздар мен кіші қызметкерлер тартып отыр. Себебі жаңа мектептің аумағы үлкен, онда 14 еден жуушы еңбек етуі керек. Ал қазір тек 3-ші ғана жұмыс істейді. Ал мемлекет бөлетін оқу және тазалық бұйымдарын ұжым өздері сатып алады. Өткен жылы пайдалануға берілген Қани Мұратбаев атындағы мектеп ғимаратының жалпы аумағы 1500 шаршы метрге жуық. Талап бойынша аталған аумақты 14 адам күтіп ұстауы қажет. Бірақ білім ошағы тіркелмегесі мұнда ескі мектептегі 3 еден жуушы ғана еңбек етіп жүр. Оларға артық жұмыс істеген үшін қосымша ақы төленбейді. Бізге 13 беру керек екен. 13 деген бізде мүлдем жоқ. Сосын мұғалімдерге жағы көп суға береді. Бір жыл бір берді, одан кейін бізге атымен жоқ. Бізге болмайды екен. Сонда олар мұғалімдер отшағанда біз немене отшақпаймыз ғой не? Ұзай суға қолымыз тығып жүре береміз ғой. Тиісті төлемдердің төленбеуі мен штат санының аздығын жауаптылар қызметкерлерге жаңа ғимараттың тіркелмеуімен байланысты деген. Бірақ биыл мектепті облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті тексеріп, 1 миллион теңгеге жуық айыппұл салып үлгерген. 800 мың теңгені мектептен біз өзіміз төлей алмаймыз, оны аудан білім бөлімінен төлеу керек. Білім бөлімі айтады, біз өздерге ол айыппұл төлей алмаймыз, өйткені білім бөлімі әлі біз білім бөлімі балансына өткен жоқ мектеп. Біздің толық қабылдаған жоқпыз дейді. Сонда ол енді ауылда тұрған мектепке айыппұл сала беруге мүмкіндік туып тұрған, оларды да түсінбей тұрмыз. Заң құзыретті органдар, бірақ төлейсіздер деп отырмын прокуратура. Бұл мәселеден аудандық білім бөлімі де хабардар, бірақ ондағылар қолымыз келте деп отыр. Айтуларынша, Бағыс ауылындағы қиындық кадастрлық базаны бірыңғай жүйеге көшіру кезінде туындаған. Оның нақты қашан шешілері әзірге белгісіз. Мектептің техпаспортын шығару үшін қазіргі таңда кадастрлық құжаттар дұрыс болмауына байланысты сәл кедергі болып тұр. Оқу жылдың аяғына шейін біз толық тиісті техникалық құжаттардың бәрін алып, тиісті мамандармен қамтамасыз етеміз деп ойлаймын. Айтып өту керек, Бағыс ауылында құжаты жоқ жалғыз мектеп емес, ауылдағы 100-ге жуық үйдің де жағдайы осы. Қазақ-өзбек шекарасының түбіндегі орналасқан ауылда шекараны нақтылау әлдеқашан аяқталғанымен ауыл әлі Қазақстан картасына толық енбеген тәрізді. Мақсұт Жарылқасын, Данияр Мәметов, Атамекен бизнес арнасы, Түркістан облысы.